Ananı baladan, balanı anadan azra görmesin Allah talam. Әр вақытта тиіштік болсын, бейбітшілік болсын, рахмет. 1981 жылдың қарашасында 18 жасар талғатын ауған соғысына аттандырып, бір жылдан кейін үстісі жоғалған туралы хат алған сырғашананың хабар күткеніне 35 жылдан асты. Төлендейіп талғат деген ат жөні жазылған ескерткіш тақтаға әрдайым келетін ананың әлі күнге басында баспанасы да жоқ. Берсе берер, бермесе қояр. Бірақ кейде не қып қоямын? Мен ел үшін, отан үшін баламды бердім. Аузынан ана сүті кетпеген. Олар неге маған біртан беруге жарамайды. Астанаға барам деп қоям. Айтса айтқандай, жылдан жылға қатары сиреп бара жатқан ауған жауынгерлерінің бір қатары әлі күнге баспанасыз, жұмыссыз жүр. Денсаулығына қажетті қарапайым күтім алуының өзі мұң. Емдік сауықтыру орындарына берілетін жолдаманың саны тіпті аз. Инвалидтер бар, 2000 адамның ішінде бір 2-3 адамға енді санаторный курортный жылына бір рет бөлінген енді аздау деп ойлаймын. Енді көбірек болса да. Ауған соғысы біткенмен проблема біткен жоқ. Бәр мәселені шешу үшін ардагерлер туралы заңды жаңарту керек дейді ардагерлер. Бізге ең керек болып атқаны мынау ардагерлер заңы дейміз. Кезінде 95 жылы бір заң шыққан, бірақ ол уже біздің заманға сәйкес келмейді. Бұл күні ардагерлер кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылған датасына орай Абай саябағына жиналды. Ел ағалары боздақтарға Құран бағыштап, ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойды. ...1979-89 жылдар аралығында Ауғанстанға 22 мыңдай қазақстандық аттанса, оның 2300-і оңтүстіктен шыққан. Жерлестеріміздің 94-і майдан даласында қаза тапса, тағы екеуі үсті-түссіз жоғалған. Қазіргі таңда өңірімізде 1700 ауған соғысының ардагері ғұмыр кешіп жатыр. Жәнібек Нұрыш, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Мақашев, Отырар ТВ телеарнасының жаңалықтар қызметі.